Армысыз көрермен, эфирде күндерек бағдарламасы, студияда Алиса Аманова. Вика телеарнасы сіздерге 28-ші зәуірде болатын мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Бүгін Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық кітапхананың ұйымдастыруымен Алаш қозғалысының 100 жылдығына орай Алаш мұраты және тәуелсіз Қазақстан пресс-клиппингі өтеді. Өтетін орны облыстық әмбебап кітапханасы. Басталуы сағат 11:00. Номер 12-ші кітапханада сағат 12:00 достық біздің тірегіміз әдеби глобус әр ұлттың өмірімен танысу сағатын тамашалауға келіңіздер. Әлия Молдағұлованың мемориалды музейінде Алаш ұлттық автономиясының, Алаш партиясының және Алаш орда үкіметінің құрылғанына 100 жыл толуына орай азаттық аңсаған Алаш тарихи танымдық шарасы өтеді. Іс-шара сағат 15:00 бастау алады. Руханият музей залы сағат 15:00 қала колледждері студенттерінің арасында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласын талқылау сағатына шақырады. Облыстық өнер музейінде сағат 15:00 Тұмар шығармашылығы орталығы мүшелерінің бірлескен көрмесін қарауға келіңіздер. Локомотив кинотеатры барша ақтөбеліктерді қаламыздың ең үлкен киноэкранынан жаңа фильмдерді көруге шақырады. Арнайы жеңілдіктерді де жіберіп алмаңыздар. Мысалы, дүйсенбі күні ғашықтарға арналған күн, яғни бір билеттің бағасына 2 билет алуға болады. Сейсенбі студенттерге арналған жеңілдіктер бар. Сәрсенбі күні ересек адамдарға арналған билеттердің барлығы 800 теңгеден. Біздің мекен жайымыз Уәлихан көшесі 35-ші үй. Байланыс телефондарымыз 21-50-37. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Кухня. Соңғы шайқас» фильмі. Фильмнің режиссері Антон Федотов. Басты рөлдерде Дмитрий Назаров, Дмитрий Нагиев, Сергей Лавигин және Олег Табаков. Фильм қарапайым адамдар арасындағы махаббат, достық тақырыптары көрсетіледі. Басты кейіпкерлер аспазшылар арасында әлем чемпионатына дайындалады. Фильмнің басты кейіпкерлерінің бірі Иван хакерлік қызметінен алшақтап аталған чемпионатқа қатысады. Оған себеп жаңа ғашығы француздық бойжеткен. Қай мемлекет аспазшылардың арасында үздік болады екен фильмнен көре аласыздар. На второй день подрался. Романтика. Ты бросил ребенка и свалил. Отстань! А с друзьями так не поступают. А тебе кто сказал, что мы друзья? Шеф, где ваша команда? Знаешь, ведь есть вещи важные, есть вещи поважнее важных, ради которых мы готовы на все. Всем работать, рептилоиды! Кухня. Последняя битва. Назарларыңызға облыс аумағындағы 28-ші сәуірге арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мартөк ауданында күн ашық, ауа райы 19 градус жылықты көрсетеді. Алғада жауын шашын болмайды, 18 градусқа дейін жылы болады деп күтілуде. Хромтауда күн ашық, 17 градус жылықты көрсетеді. Бадамшада ауа температурасы 17 градус жылықты көрсетеді. Күн бұлтты болады. Және Шалқар ауданында күн 19 градусқа дейін жылыйды, күн бұлтты болады. Вика телеарнасы ауа райы қандай болмасын, сіздерге көтеріңкі көңіл күй тілейді. Сіздермен болғанмен Алиса Аманова, келесі жүздескенше.